Бүгін Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов хорватиялық әріптесі Зоран Миланович-пен кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізді. Кездесу барысында Хорватия үкімет басшысы Қазақстанға сапармен алғаш рет келіп отырғанын айтты. Аталған келіссөздерден кейін Қазақстан мен Хорватия сыртқы істер министрліктері арасында ниеттестік туралы хаттама бекітілді. Құжатқа Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрінің орынбасары Алексей Волков пен Хорватия сыртқы істер ведомствосы басшысының орынбасары Йошко Клисович қол қойды. Айта кетейік, бүгін екі елдің іскерлік топтарының қатысуымен бизнес-форум өтеді деп күтілуде. Қазақстанға сапармен келу мен үшін зор мәртебе деп білемін. Дипломатиялық қызметтегі әріптестерімнің осы елге келіп, астаналарыңыздан мол әсермен оралғаны есімде. Қазіргі уақытта біз Қазақстанмен экономикалық байланыстарды жандандырып, бизнес арасындағы ықпалдастықты тереңдетудеміз. Алда бірлескен жобалардың көптеп болуын қалаймыз.